Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы логикалық қорытынды механизм және білім базасын іске асыру. Қарастырылатын сұрақтар: өнімдік модель, ережеге негізделген эксперттік жүйелер. Адам миы ең қарапайым есепті шешуге кіріскен жағдайдың өзінде ақ қажет әрекеттерді таңдау үшін онда ақпараттың өте үлкен көлемі болады. Мысалы, егер адам жол үстіне қадам жасамас бұрын, ол әрекетке тікелей жанама қатысы бар, немесе ешқандай қатысы жоқ барлық факторды саралайтын болса, онда ол жол жиегінде бірнеше жыл тұратын еді. Алайда, мида нақты жағдайға дұрыс жауапты таңдауды басқаратын күрделі жүйе бар. Мұндай таңдау қарапайымдау деп аталады. Қарапайымдау механизмі қазіргі мезетте шешіліп отырған есепке қатысы жоқ ойларды блоктайды. Ағаштағы қажет емес бұдақтарды кесу оның өсуіне қалай септігін тигізсе, қарапайымдау механизмінде мақсатқа жетуге көмектеседі және оған бөгет болатын барлық факторды блоктайды. Бір сөзбен айтқанда, қарапайымдаусыз адам миы сал болып қалады. Қарапайымдау механизмі адам миын қажет салаға бұрады. Жасанды интеллектте осыған ұқсас тәсіл қолданылады. Төменірек көретініңіздей, адам пікірлерінің көбін келесі түрдегі қарапайым ереже арқылы жазуға болады. Егер шарт, онда әрекет орындау. Дәстүрлі бағдарламалауда командалар қатаң белгіленген ретпен орнатылады. Әдепкі бойынша енші команда орындалғаннан кейін и плюс бірінші ішкі команда тармақталу командасы болмаса, ейінші команда орындалады. Дәстүрлі бағдарламалаудағы тармақтаудың барлық орындары анық көрсетіледі. Мұндай бағдарламалау тәсілді өңдеу тізбегі өңделетін деректерге аз тәуелді болған жағдайда ыңғайлы. Яғни тармақ нормадан емес ерекшелік болған кезде. Әрбір модель басқарылатын модуль деректерінің бір немесе бірнеше құрылымын зерттеу және модификациялау тетіктерінен тұрады. Үлгілік білім механизмі диапазоны қарапайым өнімдік ережелерде үлгі бойынша туындайтын еркін күрделілік дәрежесіне дейін кеңшектерде ауытқу мүмкін. Әр үлгілік білімділік механизм кезекті қадамда жұмысын талдайды. Жұмыс жад, барлап болуы құрылымдар, олар салыстырылады. Үлгілік білім механизм негізінде құрылған жүйелер үлгілермен басқарылатын шығару жүйелер деп аталады. Бұл жүйелердегі басқару функцияларын интерпретатор жүзеге асырады. Білім беру тұрғысынан үлгілік білім беру механизмі қолданылатын тәсіл келесі ерекшеліктерді сипаттауға болады. Білім базасында сақталатын тұрақты білімді және жұмыс жадында сақталатын уақытша білімді бөлу, сараптау жүйелер модульдердің құрылымдық дербестігі жүйенің өзгеруіне және жетілуіне ықпал етеді. Ол сараптау жүйесі үшін өте маңызды, олардың білімін үнемі өзгертеді. Сонымен қатар модульдердің тәуелсіздігі әртүрлі авторлар жазған бағдарламалардың интеграциясын жеңілдетеді. Басқару сұлбасын проблемалық сала туралы білім алатын модульдерден бөлу бұл басқарудың түрлі сұлбаларын қолдануға мүмкіндік береді. Үлгілермен басқарылатын жүйелер әртүрлі орындалуы бар және модульдерге салынатын шектеулерге сәйкес шектеледі. Егер мұндай жүйелер желінің жоғары жағында орналасқан модульдерден тұратын болса, онда олар желілерде негізделген жүйелер деп аталады. Үлгілер мен басқарылатын жүйелердің көпшілігі келесі шектеуді қанағаттандырады. Әрбір модульдегі жұмыс жадының барлық зерттеулері біріктірілген және деректерді түрлендіру бойынша барлық іс-қимылдарға алдын алады. Осылайша модуль екі бөлікке бөлінеді: деректерді зерттейтін алдын ала шарттар және деректерді түрлендіретін әрекет. Мұндай бөліну бар модульдер ережелер деп аталады, ал мұндай ережелерді қолданатын жүйелер ережелерге негізделген жүйелер деп аталады. Ережелерге негізделген жүйелер ережелердің түрлері бойынша өнімді және трансформациялық болып бөлінеді. Өнім жүйелері салыстыру және жоспарлау, интерпретаторда тіркелген жүйенің айқын функциялары ережелерден құрылған, трансформациялық жүйелер өнімнен айырмашылығы, қағидаларды салыстыру және басқару бойынша айқын функциялары болмауы мүмкін.
трансформациялық жүйелердің мысалдары формальды және формальды грамматика жүйелері болып табылады. Өнім жүйелері деректермен басқарылатын және мақсаттармен басқарылатын өнім жүйелеріне бөлінуі мүмкін. Дәстүрлі түрде өнім жүйелері деп тек деректермен жіберілетін қорытындыны пайдаланатын жүйелер ғана түсінеді. Әдетте алдын ала шартта жұмыс жадының деректері туралы тұжырымдардың логикалық комбинациясы түрінде беріледі. Ал әрекет жадының модификациясы бойынша кейбір операция болып табылады. Әрекеттің күрделілігі қарапайым тағайындау операциясынан бастап күрделілік дәрежесі функциясына дейін айтарлықтай шектерді ауытқиды. Өнім жүйелерінде мақсаттармен басқарылатын алдын ала шарттар мен әрекеттер бұл деректер туралы тұжырымдар. Мұнда қорытынды дәлелденуі тиісті тұжырымдардан кері бағытта жүзеге асырылады. Үлгілердің декларативті және процедуралық түрде берілуі мүмкін екенін атап өту қажет. Сонымен модульдер мен өнімдерді ережелер үлгілерімен басқарылатын білім беру келесі қасиеттерге ие. Білімді ұйымдастырудың модульдегі тәуелсіз білім фрагменттерін білдіретін ережелердің тәуелсіздігі, білім модификациясының жеңілдігі мен табиғаттылығы, бұл әртүрлі басқару стратегияларын қолдануға мүмкіндік береді. Есептерді автоматты түрде шешу мақсатында басқару механизмдерін бірқатар қосымшаларын құру мүмкіндігі. Жоғарыда көрсетілген логикалық шығарудың принциптерін жүзеге асыру үшін автоматтандырылған жүйеде арнайы машиналық бағытталған тіл қажет. Логикалық есептерді шешу үшін ең қарапайым және тиімділі машиналық бағытталған тілдердің бірі өнімдер ережелері болады. Өнім мына өрнек түрінде жазылады. Егер А шарт, онда әрекет кейінгі, бұлар орындалмаған жағдайда кейінгі шарт. Кейбір білімдер қорынан іздеуді жүзеге асыратын сөйлем үлгіні шарт деп, ал іздеу сәтті орындалғанда қимылдар іс-әрекет деп түсіндіреді. Іс-әрекеттер аралық және жүйенің жұмысын аяқтайтын мақсатты болуы мүмкін. Шарттан кейінгі шарт қимылдарды жүзеге асырғаннан кейін орындауға қажетті іс-әрекеттер мен процедураларды сипаттайды. Мысалы, дүкенде кейбір нәрсені сатып алғаннан кейін тауарлар тізімдемесінде осы типті нәрсенің санын бірге азайту керек. Сонымен өнімдік жүйесі білімдер қоры мен шығару машинасы болып табылады. Үлгі бойынша салыстыру арнайы бағдарламасы. Пайдаланған өнімдер мен шығару ережелерінің бәріне тәуелді әртүрлі өнімдер жүйелері алынады. Өнімдік білім қоры фактілер мен ережелер жиынтығынан тұрады. Ережелер іріктеп алуын басқаратын бағдарлама шығару машинасы деп аталады. Көбіне шығару тура немесе кері болады. Деректер бұл бастапқы фактілер, солардың негізінде шығару машина қосылады. Яғни білім қорынан ережелерді іріктейтін бағдарлама. Енді мына слайдты келтірген өзін өзі тексеруге арналған сұрақтарға формда жауап беруіңізге болады. Бірінші сұрақ, білім модельдері не үшін қолданылады? Білімнің логикалық моделі қалай түсінесіз? Білімнің өнімділік моделі. Назарларыңызға рахмет.